Мадинаның дене болмысы құмсағат тәрізді, сондықтан Мадинаға кез келген киім жараса береді. Ал бет әлпетіне келетін болсақ, шашы мен қоңыр түстес, көзі де қоңыр, және бидай өңді қыз болғандықтан жаз мезгіліне жатады. Жаз мезгілінің адамдары көбінесе көк, жасыл, сондай суық түстерге мән берген жөн. Сондықтан осы киімді таңдағанда күнделікті өмірде жаңағы бірінші кір көтеретін киім, сонымен қатар өзіне жарасатын түстерді таңдадым. Бүгінгі дизайнердің маған таңдаған образы өте қатты ұнады. Түстер үйлесімі жағынан да, өзім осыны көптен ойлап жүрген болатынмын, яғни юбканы күнделікті киімдермен сәйкестендіруді. Осылай сәйкестендіріп берген дизайнер Белла апайға үлкен алғыс.